Абай күні Бөрлі ауданында да атап өтілді. Мереке аясында аудандық мәдениет бөлімі онлайн конференция өткізіп, көпшіліктің ықыласына бөленді. Қазақ халқының ұлы ақыны, ойшыл кемеңгері Абай Құнанбайұлының 175 жылдығын тойлау жыл басынан басталды. Балабақша бүлдіршіннен бастап, ересектерге дейін дана ақынның шығармаларын жатқа оқу шарасы өткізілді. Ал ресми жарияланған Абай күніне жергілікті мәдениет саласының қызметкерлері Абай әлеміне саяхат концертін ұсынды. Қандай өзімде мен қайсысына да болса білемін. Мұндай тағылымды іс-шара әсіресе өскелең ұрпаққа қазақ кемеңгерінің ұлы мұрасын паш ету, таныту, насихаттауды көздейді, дейді қоюшы режиссер Арна Мұбарак. Онлайн концерт барысында аудандық көркем өнерпаздар ақын өлеңдерін оқып, әндерін әуелетті. Абай апталық аясында ұлы Абай атамызға арнау ақындар арасында көркем сөз айдары, аудандық демалу орталығы жанынан жастар фан-клубы ашылды. Апталықтың осы екінші бөліміне бізде ұлы дала Абайы композициялық қойылыммен жалғасып, өзге ұлт өкілдері арасында Абай жаққан бір сәуле сөнбеу үшін атты көркем сөз шеберлерінің байқауы, көзімнің қарасы атты Абай әндерінің фестивалімен жалғасын табатын болады. Абай саналы ғұмырында ұлтжандылықтың, ерлікті қадірлеудің озық үлгісін көрсетті. Ұлы ғұламаның мұрасы және өнегелі өмірі шынайы отаншылдықтың мектебі. Сондықтан ұрпақ тәрбиесінде әрдайым Абайдың ұлтына сіңірген еңбегі дәріптеле бермек. Айым Ғабілбарқызы, Александр Овчинников, Талғат Мұқанов, Ақжайық арнасы.